Бүгін мен сізге бір сұрақ қоямын. Таңертең тұрғанда басыңыз ауырады ма? Аяқтарыңыз ісіп кетеді ме? Дененің бір жерінде жиі ұйыту сезімі болады ма? Егер иә десеңіз, бүгінгі видео сіз үшін. Өйткені дәрігер ретінде айтамын, бұл белгілер қаныңыздың қоюланып жатқандығының сигналы болуы мүмкін. Ал бізде қою қан тромбтың алдында тұрған бірінші қадам. Тромб дегеніміз не? Бұл тромб дегеніміз инфаркт пен инсульттің тікелей себебі болады. Бүгін мен сізге қанды дәрі-дәрмексіз үй жағдайында толығымен табиғи жолмен сұйылтудың 7 ең тиімді әдісін айтамын. Бұл видеоны аяғына дейін қараңыз, соңында дәрігерлер жиі айтпайтын маңызды бір сыр бар. Сәлеметсіздер ме? Дана мен денсаулыққа каналының сүйікті көрермендері. Мен Суханберлиева Дана Асқарқызы, дипломды дәрігермін. Бүгін біз өте маңызды тақырыпқа тоқталамыз. Қан тамыры мен тромбоз деген. Бұл тақырып туралы мен бұрын да айттым, бірақ бүгін ең толық, ең егжей-тегжейлі нұсқасын беретін боламын. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын дүние жүзінде миллиондаған адам инфаркт пен инсульттан қаза болады, және осылардың 3-2-сінің алдын алуға болады. Яғни дұрыс тамақтану мен дұрыс өмір салты арқылы. Мен бүгін сіздерге осы жолды үйретемін. Егер бұл каналда алғаш рет болсаңыз, қазір жазылу батырмасын басыңыз. Мен осы жерде денсаулыққа қатысты шынайы медициналық ақпарат беремін, отыратын боламын. Жарнамасыз және жасандысыз. Енді біз алдымен ең негізгі сұрақтан бастайық. Бұл жерде тромб дегеніміз не деген сұраққа тоқталайық. Тромб бұл қан тамырының ішінде пайда болатын қан үйіндісі. Қарапайым тілмен айтсақ, тамырдың ішіне тығын кіргендей болады. Қан ағымы сол кезде тоқтайды. Дәрігер ретінде айтамын, тромбтың ең қорқынышты жері ол кенеттен ажырап, жүрекке немесе миға барып тығылуы мүмкін. Дәл осы кезде инфаркт немесе инсульт болады, және мұның бәрі бірнеше минутта дамитын болады. Енді тромб неліктен пайда болады? Оның 3 негізгі себебі бар. Бірінші себеп бұл қанның қоюлануы. Су аз ішу, дұрыс тамақтанбау, қозғалыссыздық, бұлардың бәрі қанды қоюландырады. Қою қан бізде баяу ағатын болады. Екінші себеп тамырдың зақымдануы. Холестерин, жоғары қан қысымы, созылмалы қабыну. Бұлар тамырдың ішкі қабатын бізде зақымдайды. Зақымдалған жерге тромбоциттер жабысады. Міне тромб осылай пайда болады. Үшінші себеп қанның баяу ағуы. Ұзақ уақыт отыру, ұзақ жерге ұшу, төсектен тұрмай жату, бұлар қан айналымын баяулатады. Демек, бізге керегі осы 3 себепті жою. Бүгін мен дәл осыны сіздерге үйретемін. Ендеше ең маңызды сұрақ, қаным қою ма, жоқ па, қалай білемін деген сұрақ туындауы мүмкін. Мен сізге 8 белгіні атаймын. Осылардың 3-4-еуі сізде болатын болса, бұл мамандарға қаралуға ең негізгі белгі болып табылады. Бірінші белгі таңертеңгі бас ауруы. Ұйқыдан тұрғанда бас ауырады ма, мида ауырлық сезіледі ме? Бұл мидың қанмен жеткіліксіз қамтамасыз етілуінің белгісі. Қан қою болса, ол жоғарыға миға жетіп үлгере алмайды. Екінші белгі аяқтардың ісінуі. Кешке аяқтарыңыз, әсіресе балтырлар ісіп кетеді ме? Бұл қан айналымының бұзылғанының айқын белгісі. Тәжірибемде бұл белгі өте жиі кездесіп жатады. Үшінші белгі жалпы шаршағыштық. Жеткілікті ұйықтасаңыз да шаршай беруіңіз, тез арып қалу, оларда қанның жеткіліксіз ағуының салдары. Ағзаның барлық мүшелері қажетті оттегіні алмайды. Төртінші белгі аяқ қолдың ұюы. Қол немесе аяқ жиі үйіп қалады ма, шымырлайды ма, бұл тамырда қан жеткіліксіз дегенді білдіретін белгі. Бесінші белгіміз терінің реңінің өзгеруі. Аяқтарыңыздың, қолдарыңыздың терісі ақшылданды ма, немесе керісінше торлар пайда болды ма, тамырлар шығып тұрады ма, бұл да қан айналымының бұзылуының белгісі. Алтыншы белгіміз жүрек соғысының бұзылуы. Жүрек бізде тоқтап соғады ма, немесе кейде жылдам, кейде баяу болады ма? Осындай белгілер, яғни жүрек тромбы бар тамырлардан қанды өткізу үшін күшейіп бізде жұмыс істейтін болады. Бұл жүрек соғысын сәйкесінше бұзады. Жетінші белгіміз жадының нашарлауы. Бұрын есіңізде тұратын нәрселерді ұмыта бастадыңыз ба? Менің жадым нашарлап кетті деп ойлайсыз ба? Мидың қанмен жеткіліксіз қамтамасыз етілуі бізде жадыны нашарлатады. Енді 8-ші белгіміз жараның кеш жазылуы. Теріңіздегі жарақаттар, жаралар баяу жазылады ма? Бұл да қан айналымының нашарлығының белгісі.
өзіңізге қараңыз. Осыларды айтып жатқан кезде өзіңізге мән беріңіз. Тізімдегілерді санаңыз, бірнешеуі бар ма? Ендеше бүгінгі кеңестерді қатаң түрде орындаңыз. Ендеше ең қызықты бөлімге келейік. Қанды табиғи жолмен сұйылтатын өнімдерге тоқталайын. Маңызды ескерту: егер сіз қазіргі уақытта аспирин, варфарин немесе басқа да қан сұйылтатын дәрілер ішіп жатсаңыз, мамандарыңызбен міндетті түрде ақылдасыңыз. Өйткені табиғи өнімдер мен дәрі бірге тым күшті эффект беріп жіберуі мүмкін. Бірінші өнім куркума. Куркума деп айтып жатырмын. Сары түсті, ол дәмдеуші. Оны біз кез келген жерден оңай түрде таба аламыз. Куркуманың құрамындағы куркумин деген зат тромбоциттердің жабысуын азайтады. Зерттеулерге сәйкес, куркумин аспиринге ұқсас эффект береді, бірақ жанама әсерлерсіз. Оны біз қалай қолданамыз? Таңертең, алдыңғы видеоларымда айтқандай, таңертең 1 стакан жылы суға немесе сүтке жарты шай қасық куркума қосып ішіңіз. Мұны біз алтын сүт деп те атап жатамыз. Бір ай ішіп, нәтижесін байқап көрсеңіз болады. Екінші өнім бізде зімбір. Зімбірдің құрамындағы гингерол деген зат тромбоциттердің жиналуын азайтады, қан айналымын жылдамдатады. Осы жерде рецептін айтайын. 1 кесе суға жаңа зімбірдің 1 сантиметр кесімін салып, оған жарты лимонның шырынын қосыңыз. 7 минут қайнатыңыз. Тәттілік үшін бұл жерде бал қосуға болады. Таңертең немесе кешке ішсеңіз болады. Тәжірибемде бұл шай қан айналымын жақсартып қана қоймай, жалпы иммунитетті де нығайтатын қасиетке ие. Үшінші өнім сарымсақ. Сарымсақ бұл табиғи антибиотик қана емес, тамаша қан сұйылтқыш. Сарымсақтың құрамында аллицин деген зат тромбоздан сақтайды. Тамырлардың икемділігін сақтап отыратын қасиеті бар. Ең тиімді тәсіл: таңертең аз ішпей 1-2 тіс сарымсақты жесеңіз, немесе тамаққа кеңінен қоссаңыз, иісінен қорықпасаңыз болды. Главное, және осы жерде өзіндік эффектісін береді. 4-ші өнім лимон. Лимонның құрамында бізде С дәрумені өте мол. С дәрумені тамырлардың икемділігін сақтайды, серпімділігін ұстап отырады, сынбайтын, майыспайтын қасиетін береді. Сол себепті лимонды ұсынатын едім. Қан тамырларының серпімділігін жақсартатын өнім ретінде таңертең ұйқыдан тұрғаннан кейін 1 стакан жылы суға жарты лимонның шырынын қосып ішіңіз. Бұл кішігірім дағды десеңіз болады, бірақ нәтижесі өте үлкен. Мен өзім де осы дағдыны ұсынамын. 5-ші өнім грек жаңғағы. Грек жаңғағы бізде омега-3-ке өте бай, омега-3 май қышқылдарының ең бай табиғи көзі десем болады. Омега-3 бұл бізде қанның тұтқырлығын азайтады, тамырлардың ішкі қабатын тазалайды. Зерттеулерге сәйкес, омега-3 бай тағамды тұрақты тұтынатын адамдарда тромбоз қаупі 30-40%-ға төмен. Күніне 5-7 грек жаңғағы жесеңіз, 1 күндік омега-3-тің керекті дозасын аласыз. Және ертеңгілік асқа, йогуртқа немесе жай ғана істеп жесеңіз болады. 6-шы өнім балық. Яғни лосось, скумбрия, сельдь, бұларда омега-3-тің тамаша көзі. Аптасына кем дегенде 2 немесе 3 рет балық жесеңіз болады. Маңыздысы, бұл жерде балықты қуырмау керек, өйткені қуырған кезде біздің балықтың құрамындағы омега-3 жойылып кетеді. Сол себептен пісіріп немесе буда пісіріп жеңіз. Балық жеуге мүмкіндік болмаса, дәріханадан балық майының капсулаларын алыңыз. Дозасы туралы дәрігеріңізбен осы жерде ақылдассаңыз болады. 7-ші өнім ақшырай мен жидек. Ақшырай жемістер мен жидектер бұл қарақат, шие, алма, ақшырай, бұлардың барлығының құрамында салицилаттар деген зат бар. Бұл аспириннің табиғи аналогы. Жаз айларында таза жидек жеңіз. Қыста болса, тоңазытылған немесе кептірілген нұсқасын пайдалансаңыз болады. Жидек шайы да осы жерде ең тиімдісі деп айтар едім. Енді тағам ғана жеткіліксіз, осы жерде айтып қояйын. Күнделікті өмір салтыда қандай маңызды, өте маңызды рөл ойнайды. Сол себепті осы дағдыларға тоқталайық. Біріншісі дағды ол су ішу.
Бұл ең қарапайым, бірақ ең тиімді кеңес: күніне 1,5-2 литр таза су ішіңіз. Су қанның ең табиғи сұйылтқышы. Инстаграмда көріп қалдым, бір жерлерде су ішуге болмайды деп айтатын, бірақ мен бұны қате пікір деп айтар едім. Таңертең тұрғанда бірінші стакан жылы су ішіп алыңыздар. Жатар алдында да 1 стакан су ішіңіз. Түнде қан тығыздалып кетпеу керек осы жерде. Екінші, жаяу жүру. Күніне кем дегенде 30 минут жаяу жүру ең тиімді дәрі. Жаяу жүру кезінде аяқ бұлшықеттері жиырылады. Бұл қанды насос сияқты жоғары итеріп отыратын болады. Үшінші дағды аяқ жаттығулары. Ұзақ уақыт отырсаңыз, арасында жиі тұрып, аяқтарыңызды қозғалтып алыңыз. Саусақтарыңызды жаза беріңіз, табандарыңызды айналдырыңыз. Бұл жаттығулар аяқтардың тамырларында қан ілініп қалмасын деп жасалынатын жаттығулар. Төртінші дағдымыз стрессті азайту. Стресс бізде қан тұтқырлығының ең үлкен жауы. Стресс кезінде бөлінетін кортизол, адреналин деген гормондар тромбоциттердің жиналуын ынталандырады. Таңертең 5-10 минут терең демалу жаттығуын жасаңыз, медитация осы жерде жақсы көмектеседі. Табиғатта жаяу жүру, намаз оқуда бұлар стрессті жоюға өте тиімді. Бесінші, жеткілікті ұйықтаңыз. Ұйқы кезінде ағза бізде қалпына келеді, тамырлар тазаланады. Ұйқысыздық бұл тромбоз қаупін арттырады. Күніне 7-8 сағат ұйықтау керек кем дегенде. Осы дағдыларды есте сақтаңыз. Енді қатаң түрде сіздерге ескертетін жағдаяттар бар. Осы бөлімде, ендігі бөлімімде ендеше не жасауға болмайды деп сондай нәрселерге тоқталайын. Бұл кемінде алдыңғы кеңестер сияқты бұл жерде қатаң жасауға болмайтын дағдыларды айтам. Суды аз ішу бұл ең үлкен қателік. Шай, кофе бізде су емес, сондықтан таза су ішу керек. Ұзақ отыру, эконом-класс синдромы деп аталатын жағдай дәл осыдан болады. Авиарейстерде тромбоз жиі болатын кездейсоқ емес. Трансмайлар, чипсы, печенье, маргарин бұлар тамырларды бітеп тастайды. Темекі тамырды қоюландырудың нөмірі 1 себебі, темекі шегушілерде тромбоз қаупі 2 есе жоғары. Алкоголь қанды сұйылтады деген жалпы қате пікір. Шындығында алкоголь дегидратация жасайды, денеден суды шығарады. Су азайса, бізде қан қоюланатын болады. Бүгін мен табиғи жолдарды айттым, бірақ кейбір жағдайларда осы жолдардың бәрі жеткіліксіз болады. Мен дәрігер ретінде сізге шұғыл дәрігерге жүгіну керек жағдайларды айтуым керек. Шұғыл жедел жәрдем шақырыңыз. Егер аяқта немесе қолда кенеттен пайда болған басылмайтын ауырсыну мен ісіну болса, бұл терең вена тромбозының белгісі. Одан кейін кенеттен өте қатты бас ауруы болса, өмірімде бұлай мен ауырмаған едім дейтіндей бас ауруы болатын жағдайда жедел жәрдем көмегін шақыру керек. Үшінші, сөйлеудің бұзылуы. Бет немесе аяқ қолда ұйыту, жартылай сал болу белгісі болса. Одан кейін кеуде ауруы, демікпе, жөтелмен бірге қан кету болса. Бесіншісі, терінің кенеттен ақшыл немесе көк болып кетуі болса, жедел жәрдем белгілерін шақыру керек. Жедел жәрдем көмегін шақыру керек. Бұл белгілердің кез келгенін байқасаңыз, міндетті түрде шақырыңыз. Минуттарды есептемеңіз, бұл жерде кешіктіруге болмайды. Ендеше бүгін біз не үйрендік? Бірінші, тромб өте қауіпті, бірақ оның алдын алуға болады. Екінші, 7 табиғи өнім: куркума, зімбір, сарымсақ, лимон, грек жаңғағы, балық және жидектер. Үшінші, күнделікті дағдылар: су ішу, жаяу жүру, ұйқы, стрессті азайту. Төртінші, темекі, алкоголь, майлы тамақ, қозғалыссыздықтан аулақ болыңыз деп айтар едім. Және ең маңызды шұғыл белгілер болса, дереу дәрігерге жүгіріңіз. Дәрігер ретінде айтамын, сіздің денсаулығыңыз бұл ең үлкен байлығыңыз, оны сақтау керек. Егер бүгінгі видео пайдалы болды деп ойласаңыз, лайк басыңыз, каналға жазылыңыз және бұл видеоны туыстарыңызға, достарыңызға жіберіңіз. Олар үшін де өте маңызды ақпарат. Сау болыңыздар. Мен Суханберлиева Дана Асқарқызы. Сіздермен бүгін мен болдым. Денсаулық бәрінен де қымбат.